Сала мамандарының айтуынша, дендросаябаққа егілген бұл көшеттер жерсінбеген. Сондай-ақ, осындағы ғылыми зерттеу институты мамандарының сөзіне сенсек, мемлекеттік сатып алу конкурсын ұтып алғандардың әкелген көшеттері үлкен және сапасыз болды дейді. Сонда бұл саябақтың мамандары сапасыз көшеттерді қабылдап алғанда қайда қараған деген сауал өзінен өзі туындайды. 1000 дана көшетті сақтай алмаған мамандардан не сұрауға болады? Негізі берді ана ағаштар үлкен ана неде размерде келіп қалды, өзіне жерсіну үшін кішкентай размерде келгелі. Олар үлкен ағаштарды берке ана қабылдап кету біраз қиын болады. Себебі үлкен ағаш ана үйреніп қалған. Если жерсіндіру үшін ағашты негізінен кішкентай размерде керек та, сонда осы жердің климатына бейімделіп өседі. Осы егіп жатқанды сіз білдіңіз ба? Егіп жатқанда бірақ басында болды, мен басқа командир болдым. Айттық қой, ол уақытта уже келіп қалған екен, уже тендерді ұтып алғандар алып келіп қалғандар. Енді мұндағы көңіл жұбатарлық бір ғана мәселе, күз айында мердігерлер қураған көшеттердің 30% қайта егіп береді екен. Ал қалғанының тағдыры не болады деген сұрақтың беті ашық қалды. Бұл кадр ерте көктемде өзен жағалауы тазартылып, жап-жасыл көшеттердің отырғызылып жатқан сәті. Тіпті ересек ағаштарды бір жерден екінші жерге ауыстыратын арнайы техникада алынған еді. Бірақ нәтиже жоқ. Ол бір десеңіз, осы саябақта күндіз-түні гүлдерді баптап суарып жүрген жұмысшылар қажетті шланганың жоқтығын айтып ашынуда. 40 жоқ шланганың бәрі жыртық, әбір жүрмес, қанша уақыт кетеді. Мынаға мынау кемейді. Қамыт болса бекітіп қойсаң, сол күйі тұрар еді. Бір 100 метр шланга болса жетер еді ғой бізге полный. Мынау дендер бар жаққа арқалаға барамын, тас сүйреп қайтып бияққа келемін сүйреп. Есесіне көктем айында уралап жүріп егілген шатқалдағы ағаштар енді аптап ыстықта шөлдемейтін болды. Мұнда бағдарлама бойынша сай салаға егіліп, осы уақытқа дейін аман қалған талдарды суаратын жүйе жүргізіліп жатыр. Осы ағаштарды егіп, суару қажеттігі шатқал бағдарламасы қабылданған соң бірден ешкімнің ойына келмегені қызық. Дегенімен ештен кеш жақсы деген осы болар сірә. Енді мұнда бюджеттен 267 миллион теңге бөлініп, 3 ұңғыма қазылатын болды. Нұрлан Күдерұлы, Илдар Жұнысханов, Ербол Мақашев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.